Hey, бәріңе сәлем, достар! Мен сендермен Сардар. Иә, білем, 3-4 күн видео шықпады, өйткені сабақ, сабақ, сабақ. Иә? Иә. Потом, енді бүгін түсірем деп түсірем деп шештім. Міне, every second you get one jump power дейді. Осындай нені таптым. Жаңа ойын секілді. Енді осыны ойнайтын боламын. Мен ойнағам. Бір күн болды ойнағаныма. Кірсін, мен қазір көрсетемін. Достар, міне, біз землядамыз. Ебать, адамдар күшті келіп жатыр ғой. В общем, қараңдар. Біз землядамыз. Мен 160 рет жеңгем. Өйткені мен мынадан өтіп кеткем. Қараңыздар, адамдарды асып кетемін. Ол үшін мен аспа, ой, мен жүргем, мына земляны өттім. Ойбай. Енді мынаны алып былай өтем. Мынау открыт, мен мынаны өткем, мынаны өттім, мынаны өттім, мынаны өттім. Енді біз Дарк деген жерге бару үшін 250 победа керек. Ал менде 160. Өйткені мына снегке келгенде бізге 10 победадан беріп отырады. Сонда 170, 180, 190 кетеді. Осылай ұшып, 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 сол кезде победаны алу қажетпіз. Мен 200-ге жеткенде сіздер, мен видеоны бастайтын боламын. Достар, мен, ой! Достар, мен жеттім, енді 160 қой, енді 170 міне. Ай, мұрным! Достар, мен алдым 170-ті. Әзір дегенде. Бұған шығу үшін 10 минут кетеді, білесіздер ма? Мына жерде бір адам жүреді ғой. Мына жерде ма? А, міне, міне, міне. Мынада 23 рет. 23 рет жеңген. 25 460. А менде 6000. Ой. Эй. Эй. Кетті. А. Так. В общем, қайсысын өтсем болады? Лаваны өткем. Лаваныкі аз. Лунаныкі аз. Опа. Сонда. Ей, кетші бар. А, қандай күшті. А, а. Ой, екеуін жауып тастады ғой, жындық. В общем, қазір шынымен де босырамын. Ой, кешіріңіздер, достар. Мына Мөлдір деген боқ өтеді. Ай, Мөлдір. Достар, мен екінші бөлімін шығарам ертең. Бүгін мен шығара алмаймын. Өйткені мен, Мөлдір айтады, сурет салайық деп. Потом, сурет саламыз. Потом ертең мен осының, ой, екінші, бөлімін шығаратын боламын. Сіздермен болған Сардар. 4 минут, бәрібір енді лайк басады деген ойдамын. Сау!